Мәселен, алдымызда күз келе жатыр. Ауыл-ауылдан, жан-жақтан үлкен қалаларға жастар жинала бастайды. Осы жерде біз кейде ескермейтін бір үлкен мәселе бар. Қала деген ол әртүрлі көңілді жан-жаққа тартып тұратын қызыл-жасылдың ортасы ғой. Сондықтан нақты жоспар жасай білу керек. Себебі біз нақты күнделікті өмірімізге жоспар жасамасақ, қалаға келгенде ертең ана досым бір жерге барып білейік, мына досым келіп қалды деген сияқты караокеге барып, өлең айтып, кафеге барып, шай ішіп жүрген кезде білім де, спорт та, мәдениет те, тұлғалық жағынан даму да бәрі артқа қалып кетеді. Жылдардың қалай жылжып кеткенін, айлардың қалай сырғып кеткенін адам байқамай қалады. Тіптен өзің қаламаған тағдырдың иесі болып шығып, айнаға қарап, көзіңнен жасын сорғылап тұратын бір адамға айналып кетуің де оп-оңай да. Өйткені қала деген үлкен бір шұңқыр секілді. Біреу ол жерлердің түбіне түсіп алмас інжу маржан алып шығады. Біреулер оның түбіне шығып, түбіне түсіп, батпаққа аяғын батырған халде қалып кетеді. Сондықтан мына әсіресе үлкен қалаға келген кезде, бір аптаның ішінде мынаны игеремін, бір айдың ішінде мынаны жасауым керек, ертең мына тірлікпен айналысуым керек деп, нақты қағазға жазып, жоспарлап, біткен шаруаның астын сызып, бітпеген шаруаға сұрақ белгісін қойып, алдыға қарай өзіңді өзің жоспармен жетелеп отыруға тәрбиелеу керек.